Жаз мезгілінің ортасы болса да, әншілер әлі күнге студияда еңбектеніп жүр. Солардың ішінде Айқын Төлепбергенді ауыз толтырып айтуға болады. Себебі жуырда ғана «Сені сағындым» әнін gok.kz сайты арқылы жарыққа шығарған еді. Енді міне кезекті туындысын дайындап бітіпті. Мұны әншінің инстаграмдағы мына постынан байқадық. Оны да әнші жуырда бізге әкеліп берер деп сенеміз. Ал Айқыннан Сарын тобы да қалыспады. Олар да жаңа әнін жазып қойыпты. Ән «Махабатым» деп аталады. Бір-екі апта ішінде оны ел назарына ұсынады. Сондай-ақ Ренат Малцаков та жаңа ән жазды. Ол еліміздің бас қаласы Астана күніне арналатын секілді. Себебі Ренат әлеуметтік желіде елордамыздың туған күніне дайындалып жатқанын жазған. Ендеше тың туындыларды асыға күтеміз.